Ассаламу алейкум, құрметті көрермен, облыстың басты арнасында тақырып бағдарламасы. Тізгінде мен Оразғали Амангелдіұлы. Тәулік бойы тыным таппай кәмелетке толмағандардың ісімен айналысатын тәртіп сақшыларының бірі ювеналды полиция. Инспекторлармен үнемі ата-аналар және оқушылармен жүйелі түрде кездесулер өткізіп, еліміздің заң нормаларын түсіндіреді. Әрі түнгі мезгілде жүретін жеткіншектерді бақылауға алып, олармен жұмыс жүргізеді. Түнгі қаладағы балалар атты облыс көлемінде кәмелетке толмаған жасөспірімдерге арналған рейд ұйымдастырылды. Сазды полиция бөлімінің инспекторларымен заңға қайшы қанша әрекет анықталды. Тақырып бағдарламасының бүгінгі қонағы қалалық полиция басқармасы кәмелеттік істер жөніндегі учаскелік полиция инспекторы Мәншік Әбубәкіровамен сұхбаттаспақпыз. Мәншік ханым, студиямызға қош келдіңіз. Атап өткеніміздей, қазір түнгі қаладағы балалар деген жоба жүріп жатыр. Жалпы республика көлемінде де бұл жүргізіледі. Әр мезгілдің өзінің уақытына сай осындай шаралар жүргізіп отырады. Жалпы бізде көріп жүреміз, жасөспірімдердің көпшілігі түнгі уақытта, былайша айтқанда, ойын клубтары болсын, түнгі клубтарда болсын, тіпті қарапайым көшелердің өзінде де көше кезіп жүреді деп айтуға болады. Бұл әрине кәмелет жасқа толмағаннан кейін заңға қайшы әрекеттердің бірі болып есептеледі. Жалпы түнгі қаладағы балалар шарасы осы Қостанай қаласы бойынша қай уақыт аралығында жүргізілді және бұл шараның ең басты мақсаты мен міндеттерін айтып берсеңіз. Саламатсыздар ма? Иә, Қостанай қаласы бойынша 17-19 шілде аралығында түнгі қаладағы балалар атты жедел шара және профилактикалық шара жүргізілді. Бұл бағдарламаның негізгі мақсаты осы кәмелетке толмағандарға қатысты құқық бұзушылықтардың алдын алу мақсатында түнгі уақыттағы ата-аналарының қарауынсыз жүрген балаларды анықтау болып табылады. Осы шараның мақсаты болып табылады. Жалпы енді осы тексеру барысында қандай да бір құқық бұзушылықтар анықталды ма? Көшеде жүрген балалар немесе өзгесінде? Иә, яғни осы үш күн аралығында әкімшілік құқық бұзушылық заңдары бойынша жаңағы 73 әкімшілік құқық бұзушылық баптары тіркелді, анықталды. Яғни олардың көп ішіндегі көп кездесетіні жаңағы ата-аналарының еріп жүруінсіз көшеде жүрулер, яғни 23:00-ден басталады. Сонымен қатар 22:00-ден ата-аналарының еріп жүруінсіз ойын-сауық орталықтарында оларға жаңағы компьютерлік орталықтар кіреді, сонымен қатар жаңағы басқа да қаламыздың ірі ойын-сауық орталықтары кіреді. Жалпы 73 құқық бұзушылық анықталды. 3 күннің ішінде 73 құқық бұзушылық анықталды. Түсінікті. Енді осы заңда аттап өткен азаматтар дейміз, немесе кейбіреулер абайсыздықты, былайша айтқанда, қоғамдық көлікке үлгермей қалып жатқан жағдайларда болып жатады. Олардың жазалары қандай болады? Яғни кәмелетке толмаған азаматтарға көшеде жүрген кезде белгілі бір айыппұлдар төленеді ме, немесе ата-анасын шақыртыла ма? Қандай жағдайда босатылады? Әкімшілік құқық бұзушылық заңы бойынша 442 бап бойынша, яғни ата-аналарының қарауынсыз түнгі уақытта жүрген балаларға ең бірінші ескерту, ата-аналардың атына ескерту қолданылады жазасы. Егер де ата-аналардың қарауынсыз ойын-сауық орталықтарында жүрген балалар анықталса, онда 3 айлық есептік көрсеткіште айыппұл салынуға әкеп соғады. Яғни ата-анаға айыппұл салынады? Ата-аналарға, яғни заңды өкілдеріне айыппұл салынады. Белгілі бір жағдайлар болуы мүмкін, яғни қазір көрермендерден естіп жатамыз, халықтың арасында жүргеннен кейін белгілі оқиғаларды мысал ретінде де естіп жатамыз. Полиция бөлімі үйдің қасында орналасқан дейді. Үйдің қасына келе жатқан кезде 11-ден асып кетті, полиция қызметкерлері жеткіншектерді ұстап алды. Яғни бұл жағдайда үйім міне түрдесе жіберіле ме, немесе міндетті түрде ата-анасы шақырылып ескерту жүргізіледі ме? Яғни міндетті түрде ата-анасы шақырылады, ескерту жүргізіледі, міндетті түрде есік алдындағы жаңағы дүкендерге де шығуға болмайды, яғни ата-анасын қарауынсыз. Түсінікті. Жалпы енді көрсеткіштерге де тоқталып өткіміз келеді. Бұл жоба бір жылда өте көп өткізіледі. Жалпы алдыңғы жылы да аталмыш жобаны өткізілген барлығымызға мәлім, тіпті полиция қызметкерлері де бұл бағытты күнде қаралуда деп айтуға болады. Статистика не дейді бұл жағында? Биылғы жылы 73 көрсеткіш көбейді ме, немесе төмендеп жатыр ма? Былтырғы жылмен салыстырған кезде осы кәмелетке толмағандардың ата-анасын қарауынсыз көшеде жүрулері былтырғы жылмен салыстырғанда көбейді. Биыл көбейіп отыр статистика бойынша. Яғни былтыр 387 болса, биыл 713. Бұл немен байланысты деп ойлайсыз? Сараптамалар жүргізілді ме осыған байланысты? Иә, қазіргі таңда отбасына байланысты. Яғни ата-аналар балаларының тәрбиесімен
керекті кезде айналыспайды. Қазіргі кезде отбасында ажырасу себептері көп, ата-аналар түнгі уақытта жұмыс істеуге тура келеді, сондықтан балалар қарауынсыз қалып қойып жатыр, кәмелетке толмағандар. Қарауынсыз қалған балалар жаңағы көшеге шығып, жүріп, жаңағыдай әрекеттерге әкеп соғады. Жалпы енді қазір түсіндіре кетейік көрермендерге, осы жерде балалар бізді қарап отыруы мүмкін, кәмелетке толған, толмаған да бар. Қандай жастан бастап түнгі 11-ден кейін шығуға болмайды, және де ол шектеу таңғы нешеге дейін жалғасады? Қандай әрекеттерге мән беру керек осы түнгілік жағдайда? Егер де көшеде абайсызда қалып қойған жағдайлар, яғни өзіміз айтып өткендей, қоғамдық көлікке үлгермей қалатын жағдай болады, ол қоғамдық көліктер 11-де, онда өзінің жұмысын тоқтатады. Яғни ол жерде қандай әрекеттерді қолдану керек? Кеңес ретінде атап өтсеңіз, ата-анасына немесе таксиге хабарласу керек пе? Яғни әкімшілік құқық бұзушылықтың жаңағы заңы бойынша 442-ші заң, кәмелетке толмағандар ойын сауық орталықтарында сағат 10:22-ден кешкі 6-ға дейін, таңғы 6-ға дейін болуға рұқсат жоқ. Осы рейд кезінде кейбір түсініспеушіліктер болады. Жаңа ойын сауық орталықтарында компьютерлік орталықтарда ұсталынған балалар 23:00-ден басталады ғой деген сияқты мәселелер туындап жатады. Бұл кезде жаңа ата-аналарға, кәмелетке толмаған балаларға айтып өтетін бір жайт, яғни ойын-сауық орталықтарында, компьютерлік орталықтарда сағат 22:00-ден таңғы 6-ға дейін болуға рұқсат етілмейді. Сонымен қатар жаңағы кешігіп жатыр деп айтсыз ғой жаңа автобустарға, бұл кезде ертерек шығып таксиге отыру мәселесі бар. Үйлеріне сағат 11-ге дейін жету керек міндетті. Немесе ата-ананың өзін шақырту керек, көлікке. Немесе ата-аналары өздері балаларын сағат кешкі 23:00-ге дейін алып кетуге міндетті. Енді өзіңіз атап отырсыз, қоғамдық орындарда болсын, дүкендерде, ойын сауық орталықтарында болсын, оннан кейін жүруге болмайды. Яғни бұл бағытта жасөспірімдер сол уақытта асып, яғни түнгі 11-12-ге дейін жүреді, дегенмен де мені ата-анам алып кетеді деген жағдай болған тұрғыда қандай шаралар қолданылады? Яғни ойын сауық орталықтарында жүру балалардың 3 айлық есептік көрсеткіште айыппұл ата-анасының атына айыппұл салуға әкеп соғады. Осындай шаралар қолданылады, иә? Қолданылады. Осы бағытта ата-аналармен қандай да бір түсіндірме жұмыстар жүргізіледі ме? Белгілі бір орындарға барып, немесе түнгі уақытта емес, күндіз, мәселен, саябақтарда ата-аналарға қандай да бір буклеттер, немесе ақпараттар қаншалықты хабардар етіледі? Иә, әрине, бізде әртүрлі іс-шаралар жүргізіледі, осылай профилактикалық іс-шаралардың алдын алу мақсатында. Буклеттер таратылады, сонымен қатар мектептерде арнайы лекциялар өткізіледі, сонымен қатар профилактикалық жаңағы істе тұрған отбасылармен, кәмелетке толмағандармен ай сайын жаңағы бізде тексеру жұмыстары жүргізіледі. Сол тексеру жұмыстары негізінде барысында түсіндіреміз, яғни 22:00-ден шығуға болмайды, 23:00-ден далада жүруге болмайды, көшеде жүруге болмайды деген сияқты әртүрлі жаңа профилактикалық іс-шаралар өткізіледі. Жалпы тағы да осы жерде сұрағым келіп отыр, қазіргі кезде қоғам мүлдем өзгерді. Яғни азаматтар кәмелет жасқа толмай-ақ жұмыс істеп жатады, 13-14 жастан олардың жұмысы даяшы болып, немесе өзгеде жұмыстар болуы мүмкін. Бұл бағытта енді заң тұрғыда қандай мағлұматтар бар? Яғни неше жастан бастап жұмыс атқаруға болады түнгі уақытта, және де жұмыс атқарған кезде ата-ана міндетті түрде білу керек қой? Сол жайында да жалпы қаншалықты заң аясында осындай шара Енді қазіргі жаз мезгілінде көбінесе кәмелетке толмағандар жаңағы 14-18 жас аралығындағы балалар жұмыс жасағысы келеді, жұмыс іздейді. Сондықтан бірақ түнгі уақытта жұмыс істеу фактілері анықталмады. Олар күндізгі уақытта, яғни еңбек кодексіне сәйкес 3-4 сағат, яғни аптасына 24 сағат жұмыс уақыты бар, және де аптасына 36 сағат жұмыс уақыты бар. Осы заң негізінде жаңағы асырмау керек. Дегенмен өзіңіз атап өткендей, кәмелетке жасқа толмаған азаматтар түнгі уақытта жұмыс істеуге болмайды ғой? Болмайды, заң бойынша болмайды. Бұл тұрғыдан да алып қарайтын болсақ, кейбір кезде өзіміз атап өткенде жұмыс істейтіндер қатары арасында да көбейіп келе жатыр. Бұл бәлкім қоғамның да өзгеруі мүмкін, немесе балалардың осындай өзінің талпынысы болуы мүмкін. Дегенмен де көрермендерге ескертетін жағдайлардың бірі, бұл өкінішке қарай рұқсат етілмейді нақты түнгі уақытта. Сол себепті әрбір ата-ана өзінің баласы үшін бұл
жауапкершілікті мойнына тағайындалады деп айтуға болады. Енді жалпы осы түнгі қаладағы балалар жобасы атап өткенімізде әр уақытта жүргізіліп отырады. Өзінің де пайдасы мен оң жағы да белгіленіп жатыр. Жалпы сіздің сөзіңізге сүйенсек, 17-сі мен 19 аралығында өтті. Дегенмен де бұл іс-шара тоқтатылды деген сөз емес қой. Қаншалықты күнделікті тұрғыда қадағалау жүргізіледі осы полиция департаменті болсын, полиция басқармасы болсын азаматтармен? Яғни профилактикалық іс-шаралар тек қана осы уақыт аралығында емес, бізде тұрақты түрде жүргізіледі. Яғни аптасына үш рет, бұл профилактикаға қоспаған кезде аптасына үш рет осындай профилактикалық іс-шараларға шығамыз. Яғни жұма күндері, сенбі күндері көбінесе жаңа кәмелетке толмағандардың анықтау үшін осындай іс-шараларға қатысамыз. Тіпті профилактикалық тұрғыдан бөлекте патрульдік қызметтерді түнгі 11-ден кейін байқаған жағдайда ұстауға құқылы ғой? Ұстауға құқылы. Яғни патрульдік қызметкерлердің тарапынан анықталған кәмелетке толмағандар болса, онда жаңағы біздің жаңағы бөлімшеге алып келеді. Одан кейін ата-анасын шақыртамыз, ары қарай жаңа ескерту жүргізіледі. Ата-аналармен профилактикалық әңгімелер, ескертулер жүргізіледі. Ескерту жүргізіліп, жазба түрінде де ескертулер тағайындалған жағдайда, оны қайталанған кезде қандай да бір жауапкершілік қарастырыла ма? Иә, әрине, яғни Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық заңының 442-ші бабының 3-ші бөлімі бойынша, егер де кәмелетке толмаған бала осы құқық бұзушылықты бір жылдың ішінде бір немесе бірнеше рет қайталанса, онда оларға 7 айлық есептік көрсеткіште айыппұл салынады. 7 айлық көрсеткіште. Түсінікті. Жалпы осы тұрғыда да ата-аналардың құлақтарына алтын сырға, міндетті түрде балаларды түнгі уақытта, түнгі мезгілде жалпы балаларының қайда жүргенін қамтамасыз етіп біліп отыру керек. Балалардың былайша айтқанда түнгі уақытта қалада жүруі, көше бойында қыдырып жүруі, достарымен бірге жиналуы тек қана қоғамға емес, ұшу жағынан өздеріне де қауіп төндіруі мүмкін. Түнгі уақытта өкінішке қарай қылмыстың жиіленіп кететін де байқалады, ақпараттар жүріп жатады. Жалпы қаншалықты бұл балалар үшін қауіпті болуы мүмкін? Кейбір балалар ата-аналар түсінбейді. Түнгі уақытта балаларға жүру өте қауіпті саналады. Яғни қылмыстың түрлері, жаңа әкімшілік құқық бұзушылық, теріс қылықтардың түрлері барлығы осы түнгі уақыттан басталады. Көбінесе түнгі уақытта үлкен кісілер жамасан күйінде жүру мүмкін. Сондай сияқты жаңағындай іс-әрекеттер, теріс қылықтар болуы мүмкін. Соның алдын алу мақсатында жаңағы өте қауіпті балаларға. Сондықтан ата-аналар тарапынан осы балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуге үлкен жауапкершілікпен қараса деген ниеттеміз. Енді жалпы осы кәмелетке толмаған жасөспірімдер арасында алып қарайтын болсақ, әкімшілік құқық бұзушылық статистикасы бүгінгі таңда өзгеріп жатыр ма? Қылмыс жасау болсын, немесе осындай құқық бұзушылықтар болсын? Статистикасы, иә, мысалы әкімшілік құқық бұзушылық бойынша жаңағы статистика бойынша өсу байқалады биыл, ал қылмыс жасау бойынша төмендеу, яғни төмендеу байқалады. Түсінікті. Жалпы енді өзіңіз атап өткен болатынсыз, 73 кәмелетке толмаған жасөспірімдер анықталды. Олардың бүгінгі таңда жағдайы қалай жүзеге асырылды? Ата-аналар келіп алып кетті ме, түсіндірме жұмыстар жүргізілді ме, немесе өзгеше ме? 73 құқық бұзушылық анықталды жаңа әкімшілік, оның ішінде ата-аналарды жаңағы келіп түсіндірме жүргізіліп, жаңағы 442-ші баптың 2-ші тармағы бойынша ескертулер жасатылды хаттама түрінде. Сонымен қатар 442-ші баптың 1-ші бабы, яғни ойын сауық орталықтарында сағат 22:00-ден 6:00-ге дейін болуы бойынша 3 айлық есептік көрсеткіште айыппұлдар салынды. Жалпы сонымен қатар түнгі қаладағы балалардан бөлекте сіздерде сол қателеспесем іс-шарада тіркеуде тұрған азаматтарды тексеруден өтті. Осы жайында айтып бере аласыз ба? Жалпы ол жерден нақты қандай тексеру жүргізілді, сол жайында да ақпарат? Яғни осы іс-шара 17-ші мен 19-ші шілде аралығында іс-шара барысында тіркеуде тұрған, профилактикалық тіркеуде тұрған жағдайы төмен отбасыларға және де панасыз қалған, қараусыз панасыз қалған кәмелетке толмағандардың жаңағы есептік отбасыларын тексеру жүзеге асырылды. Жүзеге асырылу барысында
Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық заңының 127-ші бабы бойынша, яғни ата-аналары балаларының жаңағы ата-аналары балаларының қараусыз қалу. Және міндеттемелерін орындамау бойынша 10 айлық есептік көрсеткіште айыппұл салынды. Жалпы сол есепте тұрған азаматтар ата-аналар нақты қандай бағытқа мән беру керек? Бала белгілі бір уақыттан кейін үйден шықпау керек пе, немесе өзгесіңді белгілі орындарға бармау керек пе? Талаптар қандай яғни? Ең бірінші жаңа айтып өттім ғой, бала ата-аналар бойынша жағдайы төмен отбасылар бөлінеді, содан кейін жаңа кәмелетке панасыз баспанасыз қалған балалар бойынша жағдайы төмен отбасылар көбінесе жаңағы ішімдіктер ішетін отбасылар, яғни осы рейд барысында ішімдік ішу фактісін тексердік жағдайы төмен отбасылар бойынша. Ал панасыз қараусыз қалған балалар бойынша ол жаңағы 23:00-ден кейін үйде отыру фактісін тексерілдік. Осы тексеру бойынша заңды аттап өткендер болды ма? Заңды аттап өткендер болған жоқ. Барлығы, яғни тексеру бойынша дұрыс болды, иә? Да. Енді жалпы ең басты осы балалардың түнде жүрмеуі, бұл әрине түсіндірме жұмыстарының арқасы деп айтуға болады. Жалпы кәмелетке толмаған азаматтардың басым көпшілігі енді бұл мектеп оқушылары. Мектеп оқушылары жаз мезгілі келісімен өздерін еркін сезінеді, қандай да бір құрылыс алаңдарында тіпті жүруі мүмкін, өздеріне қауіп төнетін. Осы сынды өзге де ақпараттар жалпы мектеп оқушыларымен жүргізіледі ме, және қай уақытта, қаншалықта, тіпті тек қана жаз мезгілінде емес, оқу жылы болған сәтте де осындай жұмыстар қаншалықта жүзеге асырылады? Иә, әрине мектеп оқушыларымен әр мектепте өзінің жаңағы кәмелетке толмаған істер жөніндегі инспектор бар. Сол инспектор негізінде тұрақты түрде лекциялар жүргізіледі. Яғни лекциялар негізгі тақырыптары осы түнгі уақытта жүрмеуі балалардың, ойын сауық орталықтарында жүрмеуі, сонымен қатар өздерінің жазғы қауіпсіздіктерін сақтауы, жол қауіпсіздік ережелерін сақтауы бойынша, буллинг тақырыптары бойынша, жаңа темекі бұйымдарын пайдалану бойынша әртүрлі тақырыптарда лекциялар өткізіледі. Сонымен қатар жазғы уақытта қазір әр мектептерде жазғы лагерлер бар. Сол лагерь қатысушылары оқушылармен де әртүрлі тақырыпта, яғни құқық бұзушылықтың алдын алу мақсатында әртүрлі лекциялар жүргізіледі. Лекциялар, ойындар, флешмобтар деген сияқты ата-аналармен қосылып жүргізіледі. Ата-аналарға түсіндірме жұмыстары, мысалы өткенде соңғы қоңырау кезінде ата-аналарға түсіндірме жұмыстары жүргізілді, буклеттер таратылады. Жалпы осы тұрғыда ата-аналарға, яғни сіздер түсіндірме жұмыстары барысында айтасыздар ғой, түнгі уақытта балаларға жүруге болмайды, өзіңіз атап өткендей 10-нан 6-ға дейін үйде болу керек, ойын сауық орталықтарында. Көшеде 11-ден, иә? Көшеде 11-ден. Осы тұрғыда ата-аналардың наразылығы тудырып жата ма? Яғни біз өзіміз жауап береміз деген сынды бала өзі білет сияқты ата-аналардың түсініспеушілігі. Жоқ, болмады. Yeah, ата-аналар түсініспеушілікпен қарап, мектептің жаңағы лекция өткізген кезде, ата-аналармен жұмыс жүргізген кезде оң көзқараста жарайды, заң бұзушылық болмайды деген сияқты тарапынан жақсы ниеттер болды. Мәніш ханым, жауабыңызға рахмет. Енді жалпы атап өткеніміздей, балалардың мектептен шыққаннан кейін, яғни оқу жылын аяқтағаннан кейін жаз мезгілінде қыдырғысы келеді, жүргісі келеді, сөздің ашығы, ауа райы да тамаша. Жалпы осы тұрғыда түнгі қаладағы балалар жобасы бұған дейін өткізілді ме? Маусым айында мектеп оқушылары жазғы каникулға шыққаннан кейін, және де бұл қанша уақытқа жалғасуы мүмкін? Иә, әрине маусымнан бастап май, мамыр, маусым, шілде айларында осы үш айдың ішінде бірнеше рет өткізілді түнгі қаладағы балалар іс шарасы. Тамыз айында да өткізу жоспарда бар, жүйелі түрде, яғни өткізу. Түсінікті. Бұл тұрғыда енді ата-аналарға да айтқымыз келіп отыр, тек қана осы уақыттарда ғана емес, балаларыңыздың барша күн бойы қауіпсіздігін қамтамасыз ету, ол ата-ананың басты міндеті, назары болу керек. Енді мектеп жайы өте өзекті мәселелердің бірі, себебі балалардың барлығы сол жерде шоғырланған. Жаңа оқу жылы басталғаннан кейін қандай да жоспар бекітіліп жатыр ма? Мектеппен тығыз түрде байланыс жұмыс істеу, яғни сіздер енді бұл бағытта да тығыз түрде жұмыс істейсіздер, дегенмен де өзге де жоспарларды айтып өтсеңіздер осы мектепке қатысты. Әрине әр оқу жылы басталғаннан бастап мектеп пен жаңа полиция басқармасының арасында міндетті түрде жоспар болады. Яғни ол жоспар жаңағы бір жылдық жұмыс барысын қамтиды,
қандай шаралар өткізу керек, қандай жаңағы әңгімелер жүргізу керек. Сонымен қатар ол жоспардан да тыс жұмыстар жүргізіледі. Яғни кейбір кезде профилактикалық шаралар, мектеп ішаралық жаңағы профилактикалық құқық бұзушылықтарын алдын алу бойынша жұмыстар жүргізіледі. Түсінікті. Енді Мәншіқалым, сіз тілге тиек еттіңіз, жастар арасында қазір темекі тартуы да белең алып жатыр. Өкінішке қарай кәмелетке толмаған жастарда бүгінгі таңда қолдарында қарапайым темекі болмаса да электронды темекіні міндетті түрде ұстап жүреді. Екінің бірінің қалтасынан табылатын заттардың бірі ретінде қарастырып жүруге болады. Жалпы бұл бағытта заң бұзушылықтар бүгінгі таңда анықталып жатыр ма? Жалпы олардың жазасы қандай? Я дұрыс айтасыз, яғни қазіргі уақытта кәмелетке толмағандардың арасында темекі бұйымдарын, соның ішінде жаңағы вейп, электрондық темекі деген бар, сол кең етек алуда. Яғни мектеп ішінде жаңағы вейптар тарту бойынша 1-2 факт анықталды. Яғни бұл фактілер бойынша ата-аналарға Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық заңының 441-ші бабы бойынша 15 ата-аналардың атына 15 есептік айлық көрсеткіш негізінде айыппұл салынады. Әрине, бұл айыппұлдан бөлек те денсаулыққа өте қатты қауіпті деп айтуға болады. Профилактикалық әңгімелесу жүргізіледі, ата-анасымен де, балаларымен де, тек қана мектеп инспекторы мен жаңағы кәмелетке толмаған істер жөніндегі инспектор тарапынан емес, мектептің де жаңағы психология жаңағы психологы негізінде жаңағы әлеуметтік педагогтар тарапынан көптеген жаңағы жұмыстар жүргізіледі. Әрине, бұл ғана тек қана бір бағытта қамтитын жұмыс емес. Ата-ана да, полиция қызметкерлері де, тіпті қазіргі кезде осы өздерінің кәсіптерін дөңгелетіп жатқан саудашылар да бұл бағытта өте сақ болу керек. Міндетті түрде кәмелетке толмаған анықтап, жеке куәлігін сұрап, осындай денсаулыққа кері әсерін тигізетін заттарды барынша сатпау керек деп ақпаратта жеткізу керек. Себебі бұл адамзаттың, тіпті болмаса кәмелетке жасқа толмаған жастардың денсаулығына өте қатты қауіпті. Жалпы енді әкімшілік құқық бұзушылықтардың түрлеріне де тоқталып өтсек, бүгінгі таңда жастар арасында қандай әкімшілік құқық бұзушылықтары жиілеп кетті, көбейіп кетті? Әкімшілік құқық бұзушылықтардың түрлері бойынша ең көп тараған жаңағы әкімшілік құқық бұзушылық заңының 442-ші бабы, яғни ата-анасының қарауынсыз көшеде жүріп тұруы ең көп тараған түрі осы болып табылады. Сонымен қатар жаңағы кәмелетке толмағандар ұсақ бұзақылық, яғни көшеде балағаттап сөйлеу, темекі және қалдықтарын көшеге лақтыру деген сияқты 1-2 факт анықталды. Сонымен қатар жаңағы сол түнгі уақыттарда жүру, компьютерлік центрлерде көп балалар ойнайды. Сонда осы фактілер бойынша іс-шаралар жүргізілді. Түсінікті. Енді жалпы осы іс-шаралар жүргізілген кезінде барлығы заң аясында жүргізіледі ғой. Сол жайында да көрерменге ақпарат беріп өтсеңіз, жалпы қандай заң аясында осы барлық іс-шаралар жүзеге асырылады? Яғни Қазақстан Республикасының әкімшілік жаңағы құқық бұзушылық заңы бар. 2014 жылғы 5-ші шілдедегі заң аясында жұмыс жасаймыз. Сонымен қатар Ішкі істер министрлігінің 1098 жылғы бұйрық, яғни кәмелеттік істер жөніндегі инспекторлардың қызметін ұйымдастыру заң аясында жұмыс жасаймыз. Осы екі негізде. Түсінікті. Енді Мәншіқалым, осындай маңызды ақпаратты бізге хабардар еткен үшін сізге алғыс білдіреміз. Себебі ең бірінші тұрғыда бұл ата-аналарға түсіндірме жұмыстар деп айтуға болады. Тіпті балалардың өзіне де ақпаратты барынша кеңінен жеткізу, түнгі уақытта жүру тек қана өзгеге емес, өзіне де қауіп төнуі мүмкін. Сол себепті осы тұрғыда пайдалана отырып ата-аналарды да балаларды ескерткіміз келеді. Одан бөлек бұл әкімшілік құқық бұзушылыққа да жатады. Сол себепті бүгінгі осы аптаның тақырыбы түнгі қаладағы балалар болды. Себебі жасөспірімдерге арналған осындай жобалар сіздердің тараптарыңыздан өткізілді. Осындай жұмыс басталу уақыт кезінде бізге келіп маңызды ақпаратпен бөліскеніңіз үшін сізге алғыс білдіреміз. Рахмет келгеніңізге. Рахмет, сау болыңыз. Құрметті телекөрермендер, осымен тақырып бағдарламасы өз мәресіне жетті. Құрметті ата-аналар, жалпы естеріңізде әрқашанда болсын, шығармаңыздар. Әрбір балаңыз үшін сіздер өздеріңіз бірінші кезекте жауаптысыздар. Амандықта жүздескенше.